Майқұдық елді мекенінің 16-шы ықшам ауданында әр күн таңғы айқай-шумен бастау алады. Бұл аймақтың тұрғындарынан арнамызға көптеген шағымдар түскен болатын. Ал көрші аулалардың тұрғындары болса, тіпті маскүнем қаңғыбастармен күресіп шаршағандарын айтады. Осы орайда арнамыздың тілшілері тәртіп сақшыларымен бірлесе рейд жүргізген болатын. 16-шы мөлтек ауданда бір үйдің іргесінде орналасқан дәмхана тұрғындардың айтуынша барлық маскүнемдер мен қаңғыбастардың мекеніне айналған. Себебі бұл бистро деп аталатын шағын асханада тамақтан гөрі ішімдіктер көп сатылатынға ұқсайды. Ал алкогольдік ішімдіктер бар жерден маскүнемдер де табылары анық. Дәмхана иесінің пікірінше сатылып алушының кім екені маңызды емес, тек сөредегі бар дүниенің сатылғанына ғана жауап беретінін айтады. Когда я открывала магазин, я собирала подписи. Мен бұл дамхананы ашар алдында тұрғындардан қолхат жинаған болатынмын. Егер де наразы болса, сол кезде келісім бермеулеріне болатын еді. Я кей кезде қаңғыбастар жиналып шу шығаратын кездері де болады. Бірақ ондай кезде осы ауданды қарайтын тәртіп сақшыларын шақырамыз. Олар құжат толтырып, маскүнемдерді салып алып кетеді. Ал ішімдік сату жағына келсек, ол қаңғыбас болса да неге сатпасқа? Ол да адам ғой. Ең бастысы 21-ге толмаған азаматтарға сатпаймын. Тәртіп сақшылары бұл аймақты қаңғыбастар мен маскүнемдер жиі мекен ететін жоққа шығармады. Қаңғыбастардың түнгі уақытқа қарағанда күндізгі уақытта жиі кездесетінін айтты. Және де бистроны назардан тыс қалдырмай, үнемі қадағалап жүретіндерін де ескерді. Жаңағы шағым түсіруіне қарағанда, жаңағы шыққан адамдар, жаңағы кафеден шыққан адамдар осы жерде сөйлесіп, әңгімелесіп тұрғандары осы тұрғындарға кедергі жасағандықтан шағым түсіріп отыр. Бірақ өздеріңізге белгілі, тыныштықты бұзу жана түнгі сағат 23-тен таңертеңгі 6-ға дейін біз оларға тыныштықты бұзған үшін әкімшілік жаза қолданамыз. Рейд барысында әлеуметтік аз қамтылған отбасыларда назардан тыс қалмады. Сондай отбасылардың бірі Трофимовтардың әулеті. Екі бөлмелі пәтерде 8 адам тұрып жатыр. Оның 3-і бала. Любовь Трофимова мінез-құлқы қиын отбасылардың тіркеуінде тұрғанына жарты жыл болған. Ішімдіктің арбауында кетіп қалған азаматша түзеліп келем, алкогольден аулақпын дегенімен үйдің ішінен спирттің иісі аңқып тұрды. Получилась такая ситуация немножко. Мен барлық өмірімді балама арнадым. Бәріміз ет пен сүйектен жаралғандықтан жанымыз жараланатын кездерде болады. Сондай қиын қыстау кезеңді өз басымнан өткіздім. Ішімдікпен жазам деп ойладым. Бірақ олай болмайтынын енді түсіндім. Қызым осындай жағдайда тұрып жатса да оның мектептегі үлгерімі жақсы. Мен барынша түзелуге тырысамын. Жұмыс іздеп жүрмін. Бірақ күн суық. Жұмысқа қатынау қиын болғандықтан әзірге қоя тұрып, жер аяғы кеңіген соң жұмыс табармын деп шештім. Баспанасыз қалып дала кезіп кеткен қаңғыбастардың қоғамда орны жоқ екені белгілі. Бос жүрістер мен жағымсыз қылықтары қала тұрғындарының наразылығын тудырары да хақ. Тіпті кейбірі тәртіп бұзатын жағдайларды кездесіп жатады. Тағы бір әлеуметтік мәселе ол ішкіш ата-аналардың ел азаматын тәрбиелеуі. Соны көріп өскен баланың болашақта ата-анасының кейпін кешпесіне кім кепіл? Ал тәртіп сақшыларының күнделікті күн тәртібі бұзақылармен күресумен өтеді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Ерік Күмпейісов, 1-ші Қарағанды телеарнасы.